Құрметті достар, көп адамдар диван алған кезде қателесіп жатады. Сондықтан дұрыс диван қалай алу керек десеңіздер, қараңыздар. Мысалы, дәл осындай дивандар өте көп сатылып жатыр. Эконом вариант дивандардың ең бірінші анықтайтын жері бұл мынау. Астынан шығатын кровать дейді ғой сол. Егер мына жердегі толщинасы 5 сантиметр болса, немесе осындай жұқа болса, ол эконом вариант деген сөз. Не үшін екен айтайын? Өйткені мына жердің тығыздығы мен мына жердің тығыздығы бірдей болу керек, қалыңдығы. Өйткені сіздер жатқан кезде равномерно жатасыздар. Егер мына жағы жұқа болса, мына жағы қалың болса, жатқан кезде өте ыңғайсыз болады. Сол себепті дәл осындай диван алатын кезде осы боковой жанынан, осы кроваттың боковой жанынан мән беріңіздер. Мынаның толщинасы мен мынаның толщинасы бірдей болу керек. Сол кезде жатқанда өте ыңғайлы болады. Одан кейін екіншіден, спинкасы дейді ғой. Эконом вариантта бұл жеріне жұмсақ парлон салады, ал жақсы сапада бұл жеріне қалың салынады. Сондықтан егер жұмсақ салынса, отырған кезде өте ыңғайсыз болады. Үшіншісі, мына отыратын жерін басып көрулеріңіз керек. Егер бұл жерде наполнителі жақсы болса, амортизациясы жақсы болса, значит бұл жердің наполнителі жақсы деген сөз. Сондықтан диван алатын кезде осындай нәрсеге мән берсеңіздер, өте жақсы сапалы диван алуға мүмкіндік бар. Егер қандай диван алатындарыңызды білмей жүрсеңіздер, бізге WhatsApp-қа жазсаңыздар, біз сіздерге дұрыс диван таңдауға көмектесіп жібереміз.